Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай өңірде түрлі форматтағы іс-шаралар өтуде. Осы орайда тарихымызды жандандырған тәуелсіздік атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырылды. Сондай-ақ конференция барысында Жамбыл облысы бойынша республикалық маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштері атты кітаптың тұсауы кесілді. Аталмыш кітапта еліміз үшін маңызды деген мәдени мұралардың суреттері мен тарихы жайлы толық ақпарат жазылған. Мұндай кітапты шығару өскелең ұрпақ үшін маңызды екен. Себебі бүгінгі кітап ертеңгі тарих, яғни ақпарат баспа беттерінде мәңгі сақталады. Осы тарихы терең таразда осындай игі конференция болып жатыр. Осы ұйымдастырушыларға өзіміздің тарапымыздан шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Осы тәуелсіздігіміз баяндалуы үшін ең бірінші тіл мен мәдениетіміз, сонан соң тарихымыз бекем, жан-жағын дұрыстап, мен осы бағытта жұмыстар жүргізу керекпіз деп ойлаймын. Республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияға еліміздің түкпір-түкпірінен белгілі тарихшылар мен ғалымдар, университеттердің профессорлары қатысты. Сондай-ақ онлайн форматта да өткен конференцияға Zoom платформасы арқылы спикерлер қатысып, пікір алмасты. Қорытындылар өзінің жұмысын жандандырып келеді. Біршама бағдарламалар да қолға алынды. Конференцияға өзім тарихи мәдени мұраларды қорғау бойынша мәдени мұралар халық қазынасы деген баяндамамды алып келіп отырмын. Алла қаласа, тәуелсіздіктің 30 жылдығы құтты болсын, еліміз жандана берсін. Осындай мәдени мұраларымызды сақтау жолында еңбектер жана берсін. Барлықтарыңызға сәттілік тіледім. Мұндай конференциялар бүгінгі күнде өте қажет. Оның үстіне бүгін осы 30 жыл бойы осы мекеменің, музей қорықтың атқарған жұмыстары, оның ішінде осы өздеріне қарасты ескерткіштер туралы бүгінгі тұсау кесіліп отырған кітаптың ашылуы, альбом болмаса сипаттамалық кітаптың ашылуы өте адамды қуантарлық жағдай. Ал конференцияның басты мақсаты ұлттық құндылықтарды сақтау әрі насихаттау жолындағы қорық музейінің қызметі жайлы көрсету. Енді бұл ғылыми конференцияны ұйымдастыру әрине керек. Тарихи бұл біздің музейдің өзінің құндылықтарын әрі саралап тұруымыз керек. Өйткені осы жердегі қазба жұмыстарымен айналысып жатқан археолог мамандарымыз бүгінгі таңда үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Сапар Жамал Оразбекова, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.